Енді хадиске келсек, кана Расулуллахи саллаллаху алейхи уассалам фахман муфаххаман. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам фахман дегені сондай, былай жаңағы дене бітімі де сондай өзі келіскен еді дейді. Муфаххаман дегені адамдардың көзінше де сондай бір үлкен, және адамдардың жүректерінде де сондай бір ұлы адам болып көрінетін еді дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Яталалау ваджуху, оның жүзі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жүзі Бәдір түніндегі ай қалай нұрланып тұратын болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның жүзі солай нұрланып тұратын еді. Яғни ай жаңа 10-ші, 14-ті, 15-ші күні толады. Сол 14-ші күні ай сияқты деген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Және де ғалымдар айтады, бұл жерде айдан да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның нұры сондай артық еді дейді. Және ай мысалы айына 2 рет 3 күн болса, 3 күн нұрлы болып тұратын болса, пайғамбарымыз сөйлесем дайым нұрланып тұратын еді дейді. Атуаля минал марбу. Бұны біз көткен сабақтарда айтып өттік. Орташадан ұзындау болған пайғамбарымыз сөйлесем болы. Бойы. Ва ақсара минал мушаззаб. Яғни мушаззаб деген бір қатты арықта емес, қысқа да болмаған пайғамбарымыз сөйлесем. Орташа бойдан жоғары болған. Азимал хаммати. Хаммати деген басы пайғамбарымыз сөйлесемнің басы үлкендеу болған. Себебі бұл жаңағы бас адамның басының үлкендігі де адамның зеректігіне дәлел дейді. Роджиля шари, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның шашы ан жолда айтып өттік. Шашы қатты бұйраланып та қалмаған, қатты жаңағыдай өте жұмсақ та емес, екеуінің ортасында болған. Иза инфарақат ақиқатаху фараға. Ва илля фала юджауз шаруху шахмата узнайхи. Егер шашын былай алдыңғы жағын бөліп қойса, бөлініп тұратын еді, екі жаққа қайырса. Былай жібере салса, солай да тұра беретін еді дейді. Көбінесе Мекке мүшриктері жаңа шашын бөліп жүретін болған екі жаққа, ал әхлі кітап жаңағындай, олар шашын жібере салатын болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам көбінесе әхлі кітапқа жаңағындай, оларға себеп кітап түсті, сол себептен шашын жіберетін болған. Кейіннен, себебі ол жайында Аллах тағала оған ешқандай уахи түсірген жоқ. Кейіннен шашын бөліп жаңағындай сөйтіп жүретін болған. Шаштары мынау құлағының жұмсағынан аспайтын болған. Бұл жерде біз екі шырғаят өттік, біреуінде шашы жаңағындай иығына ішкен жететін деп өттік, біреуінде құлағының жұмсағына дейін деп өттік. Сондықтан бұл жерде жаңа руаяттар көп. Мысалы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қажылыққа барғанда шашын тақырлап алдырған. Келеді ғой хадисте Аллахума архам мухалликин деген. Аллахым шашын жаңағындай не тақырлап алдырғандарды өз рахметіңе алдыр деген. Сонда сахабалар муқассирин деген, шашын қысқартқандаршы деген де, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам 3 рет айтып келіп, 4-шінде айтқан Аллахума архам муқассирин. Яғни шашын қысқартқандарда рахметіңе ал деп сондай дұға қылған. Яғни бұл жерде қажылыққа барғанда шашты алдырудың, шаш қысқартуға қарағанда сауабы жоғары екен көрініп тұр. Уа азхарул лауни, азхарул лауни. Біз айттық, жүзі бидай реңді болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның. Уа сиул джабин, кең маңдайлы болған, маңдайы кең болған. Азаджал хауаджиб сауаби мин ғойри қоран. Қастары сондай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қастары садақтың несі болады ғой жаңағы ағашы. Солай сияқты жаңағындай иілген болған. Бір-біріне бірақ не тимейтін болған. Жаңа қосылып кетпеген. Екі жағын соны қасы болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қастары қалың болған, бірақ бір-біріне тимеген. Ва байнахума ирқун юдирруһул ғадаб. Ол сол екі қасының ортасында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның тамыры болған бір. Ашуланған уақытта сол тамыр шығып кететін болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қатты ашудан. Себебі пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам не өте сондай батыр адам болған. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам өз нәпсі үшін ешқашан ашуланбаған. Қанша мысал не оған жынды деді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға, түйенің шек қарындарын тыстады. Сондай пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламды жаңағы Таифқа барғанда тас боран қылып шығарды. Бірақ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ешқашан да өз нәпсі үшін ашуланбаған. Жаңа Айша анамыздан келген хадисте Айша анамыз айтады, Алланың елшісі ешқашан да өз нәпсі үшін ашуланбады дейді. Бірақ қашан Аллах тағалаға дінге тіл тигізетін болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам қатты ашуланатын еді деген. Ақнал ирнайни лаху нурун ялуху. Сондай мұрны, қыр мұрынды мынау жаңа көз несінен басталып мынау осылай қыр мұрынды
мұрны ұзын, жан қыр мұрынды болған. Яхсабуху мәлләм ята аммалуху ашимма. Кассал лихияти. Сақалы қалың болған пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Сақалы қалың болған. Сахла ходдайни. Жаңағы мынау ходдайн деген мынау жанағы мынау несі қатты шық бетпеген кішкентай болған. Долиул фам. Аузы үлкен болған. Енді бұл жерде де жаңағындай не? Арабтарда ауыз кішкентайлық бір нақс жаңа айып сияқты болады. Сондықтан ауыз үлкен. Жаңа бұл жерде тағы бір несінде айтады. Жаңа бұл ауызын айтудан мақсат пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сөйлеуі дейді бұл жердегі. Жаңағыдай сөйлегенде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям фасахамен сөйлейтін болған. Сол себептен пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям айтатын болған: "Ана афсахул араб". Мен арабтардың ішіндегі көркем сөйлеушісі менмін дейтін болған пайғамбарымыз. Себебі барлық қабиланың тілін білетін болған. Және де бір аз сөйлеп бір кішкентай сөз сөйлейтін болған, оның өзі көп мағына беретін болған. Мысалы, иннамал амалу бинният дейді, болды пайғамбарымыз. Расында амалдар ниетпен дейді. Бұның ішіне қаншама нәрсе жатыр. Барлық амалдар ниетпен екеніне сондай жаңандай бір ауыз сөзбен пайғамбарымыз сөзім айтып қоясады. Мысалы, ад-дину насиха деді. Дін насихат деді пайғамбарымыз сөзі. Оның ішіне қаншама нәрсе жатыр. Аз сөйлейтін болған, бірақ оның астарында қаншама мағына болатын болған. Муфалляджул аснан. Тістері сондай бір-біріне жаңа үстіне шығып кетпеген, жаңандай аралар кішкентай ашық, тістері сондай болған. Дақиқал масрубати. Бұны анада айтып өттік. Дақиқал масруба дегені мынау кеудесінен кіндігіне ешкен түсіп тұратын бір өте бір сондай бір нәзік бір түгі болатын болған. Қарындашпен сызық болған сияқты бір нәзік түк болатын болған. Каанна унуқаху джида думиятин фи софаил фиддоти. Оның жаңа пайғамбарымыз саллаллаһу мойны күмістен құйылған сияқты сондай не ақшылт мойны сондай болатын болған. Мутадилул халқ. Жаратылысы орташа болған. Бадинул мутамасик. Бір-бірімен сондай жарасымды денесі сондай болған. Сауаал батни ва содри. Қарны менен кеудесі бірдей болатын болған. Қарны шық бетпеген кеудесімен бірдей болатын болған. Бір хадистерде келеді. Инналлаха ябғуду самин дейді. Аллах тағаланың семіз адамдарға жаңағы ашуы шығады деген сияқты хадис бар. Бұл жердегі оның мағынасы ғалымдар айтады, еш нәрсені ойламастан, ешқандай ғамы жоқ, солай семірген адам дейді бұл жерде. Сол мағынада екен бұл жерде. Аризу содри. Жаңағы аризу содри дегені анжолда айттық, кеудесі бұл жерде содырдан мақсат жүрегі. Жүрегі ашық болған. Яғни бұл жердегі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ешкімге көре алмаушылығы болмаған. Біреуде тәкаппарлық, біреуде көре алмау сияқты, біреуге өшпенділік деген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямда болмаған. Себебі бұл жерде айтып кетсек болады, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның кеудесі үш рет жарылған. Үш рет жарылып, бірінші жаңа Халима анамыздың үйінде болған уақытта ең бірінші рет жүрегі жаңа мынау кеудесі жарылып, жүрегін алып пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның сумен жуып, жәннаттан әкелген сумен жуып қайта орнына салған. Яғни шайтанның несін алып тастаған. Жаңа шайтанның азғыру нелерін алып тастаған. Сөйтіп осы бірінші рет жарылған болса, екінші рет пайғамбарымызға пайғамбарлық келгенде жарылған. Үшінші рет жаңағы пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Исро Мираж кешесіне шыққан уақытта үшінші рет жарылған. Сол. Және де мынау Ариду Содри дегені пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям жомарт болған. Анада да айтып өттік, біз жаңағы біреу дүние сұрап келген уақытта пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям не деді? Екі таудың арасында жайып жүрген қойдың бәрін ала бер деген пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Және де бір пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям неге Мединеге көшіп барған уақытта бір ансарилық әйел пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға жаңағы үстіне не тоқып береді. Киетін киім тоқып береді. Сол бір күні пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям оны жаңағы намазға киіп шыққан уақытта бір сахаби маған берші дейді де пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям үйіне барады да жаңағыны орап әдемілеп әлгі сахабиға беріп жүреді. Сосын басқа сахабилер әлгі айтады, сен қызықсың дейді. Білесің пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям еш нәрсені қайтармайды. Неге сұрадың дейді де оны. Сонда ол сахаби айтады, мен Құдай қаласа бұны өзіме кепен қыламын дейді. Сөйтіп ана жаңа сахаби өлді дейді, сол жаңа киімді кепен қылып сонымен жерленді дейді. Жаңа пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бұл жерде бәрінде ол кісілердің жаңа пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямға деген махаббат қатты болған жаңағыдай. Баиду ма байна манкибайни. Жаңағы кең иықты болған. Дохмал карадис. Дохмал карадис дегені мынау буын сүйектері ірі болған. Анварал мутажаррад. Мутажарроди. Жаңағы денесінен ашық жерлері нұрланып тұратын болған пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям. Нұр шашып тұратын болған. Маусула ма байна либбати ва суррати би шарин яджри кал хат.
мәнәді айтып өттік, бұны не? Мынау кеудесінен мынау кіндігіне дейін бір сызық сызылған сияқты бір сондай түктері болатын болған. Ари садайни, мынау көкіректері, бірақ көкірегінің несі ол жүн ешқандай түк болмаған. Уа батни мимма сива залик, мынау қарны одан басқа жерлерінде түк болмаған. Ашара зираини валь манкибайни, мынау ұйық тұстарында және мынау білектерінде біраз түктері болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның. Уа аля содри, және мынау кеудесінің үстінде осы жерлерінде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның түктері болған. Тауилул зандайни, мынау екі несі білегі ұзын болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның. Рухиба рухати, алақандары сондай үлкен және етті болған. Шастал каффайни уал қадамайни, алақандары және екі табаны пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның етті қалың болған. Саилал атроф, мынау бармақтары ұзын болған. Ау қала шаилал атроф. Хамсонил ахмасойни, мынау хамсойни ахмасойни дегені аяғының астындағы несі жаңағындай. Былай айтқанда қатты аяғы жаңа плоскостопия болады ғой, сол қатты көтеріліп те кетпеген, қатты төменде түсіп кетпеген жаңағындай орташа сол несі болған. Масихал қадамайни, екі табаны жылтыр болған, жарық ешнәрсе болмаған. Янбу анухума алмау, жаңа аяғын жуған уақытта үстіне су тұрмайтын болған, жуат жаңағындай су пайғамбар сөзінің несінен ағып кететін болған. Иза зала залаа қалан, жүрген уақытта пайғамбарымыз сөзінің жаңа аяғын жоғары көтеріп жүретін болған, аяғын бір жерге сүйретіп емес жоғары көтеріп жүретін болған. Яхту такаффиян, жаңа кішкене жүрген уақытта алғарда еңкейіп жүретін болған. Ойамши хаунан, жүрген уақытта бір салмақтылықпен жүретін болған. Себебі не? Аллах тағала Құранда айтады: "Ва ибадур рахман аллазина ямшуна алал арди хауна" дейді. Сондай Аллах тағаланың құлдары жерде жүрген уақытта бір салмақтылықпен жүреді дейді. Бұл жерде ибадур рахман деп Аллах тағаланың құлдары деп айтып отыр. Сол пайғамбарымыз сөйлесем, біз өткенде де айтып өттік, пайғамбарымыз сөйлесемнің мінезі Құран болған. Құранда қандай сипат келсе, пайғамбарымыз сөйлесем сол сипаттармен сипатталған. Ва ямши хаунана зариял мишияти, жаңағы жүрген уақытта кең қадам алып жүретін болған. Былай қарағанда пайғамбарымыз сөйлесем ақырын кетіп баратқан сияқты болатын болған, бірақ тез жүретін болған. Жаңағы сахабилар, сахабалар қасына жүгіруге жақын қалып жүретін болған жаңағыдай, бірақ пайғамбарымыз сөйлесем ақырын кетіп баратқан сияқты болатын болған. Иза маша кааннама янхатту мина собаб, жаңағы айттық, жүрген уақытта бір жоғарыдан түсіп баратқан сияқты солай жүретін болған. Уайза илтафата илтафата жамиян, біреуге бұрылған уақытта бүкіл денесімен бұрылатын болған. Бұның бәрі негізі кішіпейілдіктің белгісі. Хафизу торафи, көзін дайым пайғамбарымыз сөйлесем жерге салып жүретін болған. Назоруху илал арди аксару мин назорихи илас сама, қарауының басым көпшілігі жерге қарап жүретін еді дейді пайғамбарымыз сөйлесем. Аспанға жаңағы не? Аспанға жан-жағына көп қарамайтын еді дейді. Дайым жаңағы көзін жерге салып жүретін еді дейді пайғамбарымыз сөйлесем. Жулла назорихи мулахаза, жалпы қарауы пайғамбарымыз сөйлесемнің бір нәрсеге қарайтын болса, бір сондай бір ғибрат, сондай бір сондай көзбен қарайтын болған. Бір нәрсеге аш көздік, ондаймен қарамаған пайғамбарымыз сөйлесем. Ясуку асхабаху, жаңағы жүрген уақытта сахабиларды алдына жіберіп өз артында жүретін болған. Жаңа қой қойшы қойды баққандағы сияқты ол кісі сахабиларды алдына жіберетін болғанда өз артында жүретін болған. Бір риуаяттарда келеді, менің жаңағы арт жағымды періштелерге қалдырыңдар деген. Яғни періштелер де ол кісімен жүретін болды деген сөзді. Сонда алдына сахабилар жіберіп сыртынан жаңа олардың жағдайларын бәрін қарайтын болған. Бәрінде оның кішіпейілдігі. Уайабдау мән лақия биссалам, жолыққан адамға ең бірінші сәлем беретін дейді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Тіпті жаңа жас балалар алдынан жолықып қалса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оларға не? Бірінші сәлем беретін дейді. Осы жерде сәлем беру өзі сүннет амалы, оған жауап қайтару уәжіп. Бірақ осы жерде сүннет амалы уәжіптен жоғары болып тұрған жер осы. Яғни бірінші сәлем бергеннің сауабы көп. Сіз бірінші сәлем берген жаңағындай сауабы көп болады да, оған сәлем қайтару адам не болады? Уәжіп болады. Егер сәлем қайтармаса, ол не? Бір сондай бір күнә алып қалады да, сәлем қайтармағандығы үшін. Сол себептен жаңа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтты, қадамдар кең болған. Жаңа бұл жердегі де мақсат дейді, көбінесе әйел адамдардың жаңа қадамдары бір-біріне жақын болады. Ал ер адамдар қадамдарын кең басып сөйтіп жүреді дейді.